Баршаңа қайырлы күн, құрметті 5 сынып оқушылары. Бүгін сендермен ағылшын тілінен Excel кітабының 47-ші, 48-ші беттегі барлық тапсырмаларын бірге орындаймыз. Видео басталмас бұрын міндетті түрде арнаға жазылып, қоңыраушаны басып қой, достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Барлық тапсырмаларды қазақша аудармасымен түсінікті түрде орындайтын боламыз. Кеттік. Job qualities, exercise 3, listen and repeat. Тыңда және қайтала. Төмендегі суреттерге қарасаңдар, әртүрлі жұмыстарға қатысты мінездеме ретінде айтылатын сөздер берілген. Мысалы, friendly, brave, enthusiastic, hardworking, fit, careful, polite, calm, patient, creative. Friendly дегеніміз досшыл, brave, батыл, enthusiastic, ынталы, hardworking, еңбекқор, fit, жұмысқа жарамды, careful, мұқият, polite, сыпайы, calm, сабырлы, patient, қамқор, creative, шығармашыл немесе креативті деп аударамыз. Келесі жаттығуымыз exercise 4A тапсырмасы. List the jobs on page 45 under the heading indoors, outdoors. Compare with your partner, add more words to the list. 45-ші беттегі жұмыс түрлеріне қарай отыра, сыртта және іште жасалатын мамандық түрлерін жазуларын керек. Жұптарыңмен бірге бөліп жазасыңдар. Мысалы, indoors, іште жұмыс жасайтын мамандық, доктор, дәрігер. Outdoors, сыртта жасалатын мамандық түрі, theme park mascot. Өз ойларыңнан да өздерің білетін мамандық түрлерін қосып жазсаңдар да болады. Indoors дегеніміз іште қандай да бір мекеменің ішінде жасалынатын мамандық түрін айтамыз. Ал outdoors дегеніміз сыртта, аулада жасалатын мамандық түрі айтылады. Indoorsқа жатқызамыз doctor, police officer, accountant, teacher, baker, designer, chef, cashier, nurse. Доктор, дәрігер, police officer, полиция, accountant, есепші, teacher, мұғалім, baker, наубайшы, designer, дизайнер, chef. Бастық, cashier, кассир, nurse, медбике. Бұның бәрі қандай да бір мекеменің ішінде жасалынатын мамандық түрі. Outdoors, сырттағы мамандық иелеріне жатқызамыз. Gardener, police officer, pizza delivery boy, taxi driver, engineer, builder. Gardener дегеніміз бағбаншы, police officer, полиция қызметкерінде негізі аулада жасалынатын мамандық түріне жатқыза береміз. Pizza delivery boy, пицца жеткізуші жігіт, taxi driver, такси жүргізушісін, және engineer, инженер, builder, құрылысшы. Егер бұдан да басқа мамандық түрлерін білетін болсаңдар, осылардың қасына қосып жазсаңдар болады. Келесі бізде 4-ші жаттығуға көшеміз. Exercise 4B тапсырмасы. Which of the qualities in exercise 3 are necessary for each one of the jobs in exercise 1? On page 45, write sentences as in the example. A doctor needs to be hardworking, calm, and patient. 45-ші беттегі жұмыстарға қарай отыра, 3-ші жаттығудағы қасиеттердің қайсысы қай мамандық түріне сәйкес келеді, соны жазу керек. Мысалда көрсетілгендей, дәрігер еңбекқор және сабырлы болу керек. Кеттік. A police officer needs to be brave and hardworking. Полиция қызметкері батыл және еңбекқор болу керек. A cashier needs to be friendly and careful. Кассир досшыл және мұқият болу керек.
A theme park mascot needs to be enthusiastic and careful. Бағбаншы ынталы және мұқият болу керек. An accountant needs to be careful and hardworking. Есепші мұқият және еңбекқор болу керек. Міне бұл 4-ші жаттығудың B тапсырмасының дұрыс жауаптары. Келесі бізде exercise 5, 5-ші жаттығуымыз. Complete the sentences with mascot, team, scores, phrasing, matches, well paid, holiday, tiring. Төмендегі берілген сөйлемдерді мына сөздермен толықтыру керек. Mascot, team дегеніміз топ, scores дегеніміз ұпайлар, phrasing дегеніміз мұздату, matches дегеніміз матчтар, well paid дегеніміз жақсы төленген, holiday демалыс, tiring шаршау. Осы төмендегі берілген сөйлемдерге осы сөздерді қолдана отырып толықтыруымыз керек. Біріншісі, Ұлан goes to football matches every weekend. Ұлан футбол матчтарына әр демалыс күндері барады. Екіншісі, I don't think about work when I'm on holiday. Мен жұмыс туралы демалыс уақытында ойланбаймын. Which basketball team do you like the best? Қандай баскетбол түрін сен қаттырақ жақсы көресің? Төртіншісі, Алтынай has a well-paid job. She earns 50,000 per year. Алтынай жақсы төленетін жұмысы бар. Ол жылына 50,000 per табады. Бесіншісі, Graham is a gardener and he works outside even when it's freezing. Graham бағбаншы және ол далада мұздап жатса да жұмыс жасайды. Келесі алтыншысы, The mascot of Chelsea Football Club is Stamford the Lion. Chelsea футбол клубының бойтұмары арыстан Стэнфорд. Жетіншісі, Fans enjoy celebrating when someone on their team scores a goal. Жанкүйерлер тойлайды, олардың тобындағы біреу гол соққан кезде. Келесі 8-шісі, Doctors are well paid, but their job can be tiring. Дәрігерлерге жақсы төленеді, бірақ олардың жұмысы шаршатуы мүмкін. Келесі тапсырма бізде speaking тапсырмасы. Exercise 6. Read the text in exercise 2 again and make notes for 7 under the headings name, job, where works, job description, qualities for the job, pros, cons. Use your notes to present the job to the class. Екінші жаттығудағы тексті оқы және Стивен жайлы, оның жұмысы жайлы түрлі түспен берілген сөздердегі жауап ретінде жазу керек және оны сыныпқа айту керек дейді. Name есімі, job жұмысы, where works қайда жұмыс жасайтыны, job description жұмысының анықтамасы жайлы жазуымыз керек. Name Steven, job basketball mascot баскетбол маскоты. Where works қайда жұмыс жасайды. At matches матчтарда. Job description жұмысының анықтамасы. Entertain the fans жанкүйерлердің көңіл күйін көтеру. Qualities for the job жобына қатысты мінездеме. Creative, funny креативті және көңілді. Pros and cons it's well paid but it's tiring. Стивеннің жұмысына жақсы төленеді, бірақ ол оны шаршатады. Міне бұл speaking тапсырмасы бойынша 6-шы жаттығудың дұрыс жауаптары. Келесі тапсырма бізде writing жазылым. Exercise 7. Watch the video. Then write a short text about working as a basketball mascot. Read your text to the class.
Баскетбол маскоты жайында қысқаша мәтін жазу керек және оны сыныпқа айтып бер дейді. Төмендегі жақшаның ішіндегі сөздерге қатысты сөздер жазып толтырамыз. Job деген жерге жұмыс атауын жазамыз. Qualities деген жерге жұмыстың сапасы туралы жазамыз. Working hours деген жерге қанша уақыт жұмыс жасайтын жайлы жаза отырып мәтіндерді бірге толтырайық. Basketball mascot needs to be creative, enthusiastic and funny. Баскетбол маскоты креативті, яғни шығармашыл және ынталы, көңілді болу керек. They work part-time at matches. Олар матчта жарты күн жұмыс жасайды. They must entertain the fans. Олар жанкүйерлердің көңіл күйін көтеруге міндетті. Their job is well paid, but it is tiring. Олардың жұмысына жақсы төленеді, бірақ ол оны шаршатады. Міне біздің дұрыс жауабымыз осы. Келесі біз 48-ші бетке көшеміз. 48-ші беттегі тапсырмалар subject, object, pronouns. Exercise 1A тапсырмасы. Read the box. What are these words in your language? Төмендегі қорапшадағы сөздер сенің тіліңде қалай айтылады? Бірге оқиық. Subject pronouns I, you, he, she, it, we, you, they. Subject pronouns дегеніміз кім деген сұраққа жауап беретін есімдіктерді айтады. I, мен, you, сен, he ұлға айтылады, ол, she қызға айтылады, ол, it дегеніміз бұл да ол жан жоқ заттарға немесе жануарларға да айтылады. We біз, you сен, сіз, they олар. Object pronouns дегеніміз кімді, нені деген сұрақтарға жауап береді. Me мені, you сені, him her оны, it ол да оны, us бізді, you сен, them оларды. B тапсырмасы find subject and object pronouns in the text. Төмендегі текстің ішінен subject, object pronounstарды табу керек. Кеттік оқиық. Hi, I'm Bibi girl. I'm 10 years old. This is my friend Ayman. Look at her. She is beautiful. She is 10. Like me. We are from Kazakhstan. Сәлем, мен Бибігүлмін. Менің жасым 10-да. Мынау менің досым Айман. Қарашы, ол сондай әдемі. Оның жасы 10-да, мен секілді. Біз Қазақстаннан боламыз. Міне осы текстің ішінен subject pronouns пен object pronounsты табуымыз керек. Subject pronounsқа I, she, we ді жатқызамыз. I мен, she ол, we біз. Ал object pronounsқа бұл текстің ішінде her, me осы екі сөз жатқызамыз. Келесі бізде екінші exercise 2. Replace the words in bold with the correct pronoun. Сөйлемдердегі қарамен жазылған сөздерді дұрыс есімдік түрлеріне алмастырып жазу керек. Біріншісі, Linda is 12 years old. Linda 12 жаста. Бұған she деп қоямыз. Екіншісі, Look at Tom and Lynn. Tom and Lynn are in year 9. Біріншісіне Tom and Lynn дегенге them. Екіншісі Tom and Lynn are болса they болады, олар. Үшіншісі, How old are Қайрат and Берік? Қайрат пен Беріктің жасы нешеде? Олар болған соң they деп қоямыз. Келесі төртіншісі, Jim and I are from London. Jim және мен Лондоннан боламыз. Біз болғандықтан we деп қоямыз. Бесіншісі, Look at Steve, him. Steve is from Mexico. Бұған Steve еркісі болғаннан кейін ол he деп қоямыз. Міне екінші жаттығудың дұрыс жауаптары осы.
Келесі бізде үшінші жаттығу exercise 3. Read the box. Say the highlighted words in your language. Төмендегі қорапшадағы сөздерді оқы және ерекше белгіленген сөздерді өз тіліңде айт. Қазақ тілінде айтуымыз керек. Оқиық. Who asks about a person. Who дегеніміз адам туралы айтқан кезде қолданылады. Мысалы, who is he? Ол кім? Нұрлан. Нұрлан дегеніміз адамның есімі. What asks about a thing. What дегеніміз заттарды туралы айтқан кезде қолданылады. Мысалы, what is this? Мынау не? It's a book. Бұл кітап. Where asks about a place. Where дегеніміз бір мекен жай туралы айтқан кезде қолданылады. Мысалы, where is Anne from? Italy. Анна қайдан болады? Италиядан болады Анна. Келесі, how old asks about age. How old дегеніміз біреудің жасы туралы айтқан кезде қолданылады. Мысалы, how old are you? Жасың қаншада? 12-де. Келесі, when, қашан. When asks about time. When дегеніміз уақыт туралы айтқан кезде қолданылады. Мысалы, when is your birthday? In May. Сенің туған күнің қашан? Мамыр айында. What kind of asks about description. What kind of дегеніміз бір нәрсенің анықтамасы туралы, түрі, type дейді, түрі туралы айтқан кезде қолданамыз. Мысалы, what kind of job does your dad do? Сенің әкең қандай жұмыс түрін жасайды? He is a doctor. Ол дәрігер. Міне оқушылар, бұл сөздердің аудармасымен және қай уақытта қалай қолданылатын туралы қазақша айтып түсіндіріп кеттім. Келесі бізде exercise 3 B тапсырмасы бойынша complete the questions. Сөйлемдерді толықтыру керек. Бұл жерде жаңағы айтып өткендей who, what, where, how old, when, what деген сияқты сөздерді сәйкестендіре отыра қоюымыз керек. Біріншісі, who is she? Ол кім? Гүлнара. Ол Гүлнара. Where is she from? Ол қайдан болады? Қазақстаннан. How old is she? Оның жасы қаншада? 10, 10-да. What is her favorite subject? Оның сүйікті пәні қандай? Art, сурет. Келесі, when is her birthday? Оның туылған күні қашан? In July, шілдеде. What kind of cake do you like? Сен торттың қандай түрін ұнатасың? Chocolate, шоколад түрін. Міне оқушылар, бұл үшінші тапсырманың дұрыс жауаптары. Келесі, төртінші жаттығуымыз exercise 4. Read the answers, write the questions. Бұл тапсырмада жауаптарды оқы және сұрақтарды жаз деген. Біріншісі, what is your name? My name is Ұлан. Сенің есімің кім? Менің есімім Ұлан. How old are you? Жасың қаншада? I'm 10 years old. Менің жасым 10-да. Where are you from? Сен қайдан боласың? I'm from Kazakhstan. Мен Қазақстаннанмын. What is your dad's name? Сенің әкеңнің есімі кім? My dad's name is Қайрат. Менің әкемнің есімі Қайрат. Who is your friend? Сенің досың кім? Дамир is my friend. Менің досым Дамир. Осымен достар, бұл төртінші тапсырманың дұрыс жауаптары. Келесі, speaking тапсырмасы, exercise 5A тапсырмасы. Answer the questions about yourself. Сұрақтарға өздеріңе қатысты түрде жауап беру керек. Кеттік. What is your name? Сенің есімің кім? How old are you? Жасың қаншада? What is your dad's name? Сенің әкеңнің есімі кім? What is his job? Оның жұмысы қандай? Жауап берейік. My name is Sara. I'm 12 years old. Менің есімім Сара. Менің жасым 12-де. My dad's name is Қанат. Менің әкемнің есімі Қанат. He is a doctor. Ол дәрігер. Міне оқушылар, бұл тапсырмаға сендер өздеріңе қатысты етіп, осы сұрақтарға өздеріңе қатысты етіп жауап бересіңдер. Келесі бізде B тапсырмасы. Ask these questions in your language. Бұл
Бұл сұрақтарға өз тіліңде жауап бер дейді. Біз жаңа ағылшын тілінде жауабын жаздық. Мен қазақша жауабын айта кетейін. Менің есімім Сара. Менің жасым 12-де. Менің әкемнің есімі Қанат және ол дәрігер. Келесі тапсырма writing. Жазылым. Exercise 6. 6-шы тапсырма. Write 4 sentences about yourself. Use the verb to be. Өзің жайлы сөйлемдер жаз дейді. To be етістігін қолдана отыра. Біздің жауабымыз My name is Sarah. Asel is my friend. We are 12 years old. We are from Kazakhstan. My dad's name is Berk. He is a teacher. My mom's name is Gulnar. She is a cashier. Аудармасы: менің есімім Сара, Асел менің досым. Біздің жасымыз 12-де. Біз Қазақстаннанбыз. Менің әкемнің есімі Берік. Ол мұғалім. Менің анамның есімі Гүлнар. Ол кассир. Міне оқушылар, осымен бүгін сендермен 47-48 беттегі барлық тапсырмалардың дұрыс жауаптарын көрсеттім. Сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Егер видео ұнаған болса, міндетті түрде арнаға тіркеліп, қоңыраушаны басып қой. Достарыңмен бөлісуді ұмытпа. Келесі кездескенше сау болыңдар.